2022 денсаулық сақтау саласында оңды істермен өрілген жыл болды. Әлеметтік мәні бар аурулар бойынша өлім жетім төмендеп, қатерлі ісік ауруларын, өкпе дерттерін ерте анықтауда алға жылжушылық байқалады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Арман Қалибеков баян етті. Өңірде қан айналымы жүйесі аурулары бойынша өлім жетім 16,4%-ға төмендеген. Бұған уақытылы диагностикалау, жедел көмек сыну, ауруханаға дейінгі кезеңде уақытылы тромболизис терапиясын жүргізу сияқты іс-шаралар себеп болып отыр. Жалпы биыл ашық жүрекке 217 операция және 150-ден астам инсульт кезіндегі оталар жүргізілді. Бұл бағыттағы жұмыспен ауылдағы ағайынды қамтуға да күш салынуда. Ақжайық аудандық ауруханасының базасында жіті ми қан айналымы бұзылулардың кезінде қарқынды терапия және ерте оңалту үшін инсульт орталықтары ашылды. Бүгін Бөрлі аудандық ауруханасында базасында екінші деңгейінде инсульт орталығын ашқалы отырмыз. Ағымдағы жылы ашық жүрекке 210 операция және 150-ден астам инсульт кезіндегі оталар жүргізілді. 2015 жылдан бастап облыста қан айналымы жүйесі ауруларын ерте анықтауға скринингтер жүргізілуде. 2022 жылдың 1 шілдесінен бастап ауыл тұрғындарына медициналық тексеру ұйымдастырылды. Қатерлі ісік ауруларын туберкулезді ерте анықтау, емдеу, оңалту шараларында да оң өзгерістер бар. Осы ретте облыста медициналық кадрлар қорын қалыптастыруға мән берілуде. Мәселен, биыл 47 жас маман келді, оның 26-сы ауылдық жерлерге жіберілді. Соған қарамастан аймаққа әлі де 282 дәрігер жетіспейді. 2022 жылы жергілікті бюджеттен талапкерлерге 56 грант және республикалық бюджеттен резиденттерге 88 грант бөлінді. Бұған қоса жергілікті жерде де маман әзірлеу қолға алынды. 2022 жылдың сәуір айында облыстық көпбейінді ауруханада базасында Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің филиалы ашылды. Филиалда 13 бағыт бойынша резиденттер оқиды және аурухананың өзінде толыққанды тәжірибе алады. 700 резиденті оқыту жоспарланған. Қазіргі уақытта 58 маман біліктілігін арттыруда. Сондай-ақ жергілікті мамандардың білім-білігін арттыруға ден қойылған. Оның ішінде медициналық қызметкерлер тұрақты негізде республикалық орталықтар мен жақын және алыс шетелдердің оқу базаларында даярлықтан және қайта даярлаудан өтеді. Дәрігерлер Литва, ақш, Ресей Федерациясы, Финляндия, Оңтүстік Корея, Ұлыбритания елдерінде медицинаның түрлі салалары бойынша тағылымдамадан өтті. Рауан Дәлей, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.